нұрсұлтан, мына егістік бар ғой, тезде суармасақ банкрот боламыз, бытшыт болатын едің бәрі бар ғой. Иә, жаңбыр да жаумай кетті ше. Қолмен бірнеше рет суғардық, судың бәрі сіңіп кетіп жатыр. Тасаттық бердік, жаңбыр жаумай жатыр ше. Не істесек болады енді? Білмеймін, не істейміз, айтшы, ойлану керек болып тұр ғой мына жерде. Е, Бекзат, мына жақта бір білімді имам бар, сол кісіден барып ақыл сұрап көрейікші. Е, нұрсұлтан, мол дегенде прогноз, погода ма саған? Не қатысы бар суға, ауа райына не қатысы бар, қайда бірдеңені айтасың е? Жоқ Бекзат, осы ауылда бір мәселе болса сол кісіден барып сұрайтышы адамдар. Біз де барып бір алдына өтіп көрейікші. Гарантия, ешнәрсе істей алмайды сол кісі бар ғой, жүрші барсақ көре салайықшы. Көрейікші. Солай деңіздер жігіттер. Солай молдеке. Ауылдарыңызда етім жесірлер бар ма? Бар ма? Е, бар негізі. Солардың жағдайы қалай өзі? Өмір сүргенше бірдеңе құрт біреуден май сұрап әйтеуір өзімен өзі білмейміз ғой біз. Бала шағасымен шұбырылып жүретін әйтеуір. Солардың жағдайын бір біліп қойсаңыздар. Е, Нұрсұлтан, мен саған айтып ештеңе істеп бере алмайды бұл. Жетім жесірлер үйі бар, анау мынау деп бірдеңе деп қуып кетті ғой анау. Бекзат, шынымен сол. Жетім жесірлер үйіне бір барып қайтайық та. Е, қойшы айналайын, тірлігім істейікші одан да бар. Е, қай жағдайдан сұрап қайтайықшы хотя бы. Бопты, жүрші ал. Нұрсұлтаннан үйде адамдар тұра ма? Е, жаңа айтқан отбасы осы үйде тұрады. Аллахым, жаңбыр жаудыра көрмеші. Жаңбыр жауса, біздің үй құлайды. Біздің шатырымыз тесік. Біз сонда қайда барамыз? Бізге жаңбыр жаудыра көрмеші. Бекзат, неге құрғақшылық болып кеткен? Неге біздің істеріміз алға баспай жатқанын мен түсіндім. Жетімнің дұғасы жібермейді екен ғой. Қоғамға әсер етеді екен ғой. Ел болып, халық болып, тасаттық беріп, неге дұғамыз қабыл болмай жатыр десем, мына жетімдердің дұғасын Алла қабыл етіп тұр екен ғой. Раббым бізді кешірші. Мына байлық біздің көзімізді көрді. Жетім жесірлерді біз көрмей қалыппыз. Құрметті қазақ елі, біз осы видеороликті түсіргендегідей елімізде дәл осындай отбасылар өте көп. Енді сондай қиналып жатқан отбасыларға арнап 25 үйді өздеріңіз көріп тұрғандағыдай толыққанды бітірдік. Енді осы үйлерді өз иелеріне табыстап қуантайын десек, бітпей тұрған жол, су, септиктер бітпей кіргізе алмай жатырмыз. Ол үшін бізге 40 миллиондай қаржы керек, соны сіз біз болып бітіреміз деген ниеттеміз. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай осы деңгейге әуелі Алла, сосын сіздердің жамағаттардың арқасында. Баршаңызға Алла разы болсын.